90 күн бойы туған елдің абыройын асқақтатқан экспо бүгін өз жұмысын аяқтайды. Үш ай қатарынан тың ойлар мен талай өнертабыстарды ортаға салған шара халқымыздың рухын асқақтатты. Бүгін көрменің соңғы күні болса да, келушілер қарасы әлі де көптеген ақпарат келіп түсіп жатыр. Оның аққарасын тікелей байланысқа шыққалы тұрған тілшіміз Қанат Базылханнан сұрап білейік. Сонымен Қанат, қайырлы кеш. Қайырлы күн. Жалпы экспода нендей жаңалықтар болып жатыр? Халық қарасы қалай? Қандай? Қайырлы күн, Әнуарбек. Армысыздар көрермен. Я, бүгін экспо 2007 халықаралық көрмесінің соңғы күні. Осыған орай келушілердің қарасы да көп. Әсіресе Қазақстанның павильоны әдеттегідей адамға лық толы. Сыртта да кезек күткен жұрттың қарасы көп екені байқалады. Тіпті еріктілердің хабарлауынша павильонға кіру үшін 2 сағат кезегінде күту керек. Бұл біздің елдің павильонына қатысты жағдай. Ұйымдастырушылардың айтуынша кеше 100514 адам экспо павильондарын тамашалапты. Жалпы бүгінге дейін 3 миллион 860 мың адам экспоға келіпті. Бұл ақпаратты бізге осы салаға жауапты мамандар айтты. Ал жалпы жұрттың көңіл күйі тамаша. Күліп ойнаған жастар мен немересін жетектеген жасамыс ата әжелерде жүр. Күн райы да келушілерге қолайлы болып тұрған жайы бар. Қазір Қазақстаннан бөлек үздік павильон атанған елдер де бар. Соларға да қызығушылықпен келіп жатқандар жетерлік. Естеріңізге сала кетейік, экспоның соңғы күні 100-ден астам павильондар арасынан көзге түскен таңдаулы мемлекеттер мен ұйымдардың жұмысы бағаланып, үздіктер марапатталған болатын. Сондықтан жақсыны көрмекке деген белсенділік байқалады. Енді 3 айға созылған экспо 2007 көрмесі жабылар сәт жақын. Қандай да халықаралық іс-шара аяқталар тұста адамда бір қимас сезім пайда болатыны анық. Сол сезіммен біз де өз жұмысымызды аяқтаймыз. Әнуар, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, экспо алаңынан тікелей байланысты әріптесім Қанат Базылхан болған еді.